Аймақта есірткі айналымына байланысты 300-ге жуық дерек тіркелді. Облыстық есірткіге қарсы іс-қимыл басқармасының қызметкерлерімен жыл басынан бері 284 есірткіге қарсы құқық бұзушылық анықталды. Бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 27,3%-ға төмендеген. Бүгілемде есірткі қылмысының 34 дерегі тіркелді, оның 19-ы есірткі сату, 8-і есірткіні аса ірі мөлшерде сақтау және 4-і құрамында заңмен тыйым салынған есірткі бар өсімдіктерде егу дерегі болып табылады. Нашақорлықпен есірткі қылмыстарын алдын алу мақсатында есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл басқармасына алдын алу жұмыстарын тұрақты түрде өткізеді. Осы бағытта 87 профилактикалық іс-шаралар ұйымдастырылып, 353 граффити жазулары жойылды, ал есірткі мен олардың аналогтарын жарнамалайтын және сатумен айналысатын 42 ғаламтор сайты бұғатталды.